2021-2023 жылдарға арналған республикалық бюджет жобасын әзірлегенде әлеуметтік шығындар жеткілікті ескерілмеген. Қаржылық құжатқа үңілсек, тек сыртқы жағдайдың тұрақталып, экспорттың өсуіне ғана үміт артып отырмыз, дейді Қазақстан коммунистік халық партиясының өкілдері. Яғни экономиканы әрі қарай дамыту емес, аман алып қалу бюджеті қабылданбақша. Бұл Қарағандыда өткен дөңгелек үстелге қатысқан мамандар пікірі. Сондықтан бюджетті бекіткенде қордаланған әлеуметтік мәселелерді жүйелі түрде шешу жағы қарастырылса деген ұсыныс айтты. Коммунистер 2021 жылға және 3 жылдық кезеңге халықтың нақты кірісі сақталған, тіпті оларды азайтқан бюджеттің жетілмеген үлгісі жасалғаннан назар аударып отыр. Шикізат бағасынан тәуелділік шеңберінен шығу үшін бізге шикізаттық емес экономикалық өсу стратегиясы қажет. Мемлекеттік активтердің кірістілігін толығымен қайта қарап, кедейлікті төмендетудің бағдарламасын әзірлеу қажет.